темір тұлпарды тізгіндеген жандар мынадай автокөлік жуу қызметіне жүгінетіні белгілі. Әртүрлі шетелдік көліктерді мұнтаздай таза етіп жудың қандай қиыншылығы бар? Бірге көрейік. Көлік жууға байланысты бүгін барлық сұрақтарымызға Дәулет есімді жігіт жауап беретін болады. Дәулет, сонымен көлікті жуу жалпы қиын ба? Жалпы айтқанда негізі қатты қиын емес. Көлікті тазалағанда бірінші ішіне мастаймыз. Яғни ішін келесі ұстап шығамыз шаңсорғышпен. Одан кейін сыртына қарай өтеміз, сыртын жуамыз. Күніне жалғыз өзі 10-15 көлікті жуатын Дәулет жұмыстың жеңілі болмайды. Кез келген іске жауапкершілікпен қарау керек дейді. Көлеміне қарай өзгереді уақыты. Негізі мұндағы машинаны 15-20 минутта шығарамыз. Ал көлеміне қарай үлкен жігіттерді жарты сағат жуамыз. Байқап қалдым, қыз келіншектерімізде бар екен. Бұл жұмыс қыздарға ауыр деп ойламайсыз ба? Өзіңіздің пікіріңіз? Жоқ, ауыр емес. Наоборот, қыздарға жеңіл жұмыс. Ойлаймын, өйткені қыздар тиямақты болады, кішкене таза жуады. Соған қарай жеңіл деп ойлаймын қыздарға. Ең бірінші көліктің салонын шаң сорғышпен тазартып шығамыз. Екінің бірі көлік үшін шаң сорғышпен қалаған кезінде тазартуға мүмкіндігі бола бермейтіні анық. Сондықтан да барынша ұқыпты болған абзал. Салонды тазартып болған соң көліктің сыртын әуелі сумен шайып, сосын сабынды сумен жуып шығамыз. Сабынды суды дұрыстап тазаламаса, айғыз болып қалуы мүмкін. Сондықтан қолыңыздағы дәкенің суды дұрыс сіңіретін материалдан болғанына мән беріңіз. Көлік жуу қызметі бүгінде кең тараған. Жеңіл көліктер жуу 1000-1500 теңгеге дейін болса, үлкен көліктер 2000 теңгеден жоғары. Ал артық ақшасын қалтасында қалдыруға тырысатын жандар көліктерін үй жағдайында да тазалауына болады. Мұның еш қиындығы жоқ. Міне, көлігімізді тазалап біттік. Қысы жазы ауа райының ыстық суығына қарамастан көлік жуу оңай дейтіндерге тіптен олай емес деп айтар едім. Бұл сынақ айдары сіздермен болған Қазына Әбдіғапар арнайы жаңа көлік үшін.